Суға түсудің қызығымен қатар қауіпі де бар. Ақтаудағы құтқару қызметі теңіздің адам аяғы жетер 20 шақырым аумағын толық қамтуға үлгермей жатыр. Сондықтан Каспийдегі қауіпсіздікті бақылауға төтенше жағдай қызметкерлерімен қатар жергілікті полиция өкілдері және екпіле тартылатын болды. Кезекшілік ұйымдастырылып, арнайы топ сағат сайын жағалауды шолып отырады. Ал жекеменшік жағажай басшылары сол аумақтағы суға түсушілердің қауіпсіздігіне тікелей жауап беретін болады. Мұндағы мақсат демалушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету дейді жағалауға арнайы рейд жүргізген аймақ басшылары. Тексеру кезінде жағажайларда заңсыз тұрған батуттар анықталды, сосын көп жерде суға түсу қауіпсіздігімен тыйым салынған аумақты білдіретін тақтайшалар жоқ. Айта кетейік, өткен демалыс күндері өңірде 2 жеткіншек суға кеткен. Тим салатын жерлер болса, оны мәслихатқа шығарып, тим салу мәселелеріне қарастыру керек. Өйткені кейбір жерлерде астында баяғыдан қалған темір тесек бар, немесе жаңағы судың тартылуына байланысты тастардың шығып кетуі, немесе басқа бір жағдайларды болдырмауында соның жаңағы актуализировать етіп, біз болашақта осы мәселені тағы да жете зерттейтін боламыз.